Оңтүстік Қазақстан облысында қаңғыбас иттер тұрғындарға қауіп төндіріп отыр. Биылдың өзінде 4,5 мың адам азаматты ит талап тастапты. Тіпті соңғы 9 айда қапқан иттен құтырма ауруын жұқтырып, 4 адам қайтыс болған. Ал тексеру барысында Шымкентте 5 ит, облыста 14 мал, оның ішінде бір сиырда құтырған болып шыққан. Еліміздің оңтүстігінде көше кезіп қаңғырған иттер қарапайым тұрғындарға қауіп төндірген. Ал Надежда Ушакованы ауылдасының ауласынан босап кеткен төбет талап тастапты. 90-нан асқан кейуана қазір күнделікті ауруханаға келіп, дәрігерлер нұсқаған ем-добын қабылдап жүр екен. Қалай болды дегенде келді де жабыса кетті, жармасып барып ит қолымнан тістеген бойда жібермеді, біразға дейін ілініп тұрды. Мамандар биылғы жылы тұрғындарды иттен басқа да жануарлардың тістеген дерегі көбейгенін айтады. Мәселен, 9 айда 4345 тұрғын ауруханаға қаралған. Бұл былтырғыдан 12%-ға артық. Басым көпшілігін ит қапса, енді бірін түлкі, 7 адамды маймыл, тіпті кірпі де тістеп алған көрінеді. Екпені ешқандай өзін білдікпен жаңағыдай тоқтатуға ешқандай болмайды. Яғни бұның инкубациялық кезеңі ит жарақат құтыру ауруының bir aptadan bir yılğa şeyin bolu mümkün. Yani it tiri, itti gördüm dep, mesela canavarı gördüm dep öz özümen ekpen toqtatuğa bolmaydı. Mamandar it qapqan jağdayda därigerdin belgilegen ekpesin qabıldap, nusqauın tolıq orındağan jön dep sanaydı. Sebebi quturu auruunun belgileri adam organizminde bir yılğa deyin saqtala beredi eken. Kebir tağamdarğa da tıyım bar. Mäselen jılqının etin jep, qımızın işuge, sondayaq sitrustıq önimderdi de paydalanuğa tıyım salınatın körinedi. Ветеринария мамандары өңірде 260 мың ит пен 70 мың мысықтың тіркеуде барын айтады. Оларға жылына бір рет құтыруға қарсы екпе егіледі. Алда қаңғыбас иттерді арнайы ұстайтын орын салуда жоспарда бар екен. Жоба іске асса, әр аудан мен қалада осындай орындар пайда болмақ. Ал құтыруға келсек, ол негізінен жануарлардың тістегенінен жұғат дейді. Жабайы аңдармен көп жанасады, мысалы. İt bolsun, mısık bolsun, jayılıp jürgen janıvarlar bolsun, sol jabay aŋdardan, sol jaqtan quturuu ауру келүү мүмкүн. Дәрігерлер қаралуға келгендер ішінде хайуанаттар бағындағы маймыл немесе жертөледегі атчалман тістеп алды дегеннен басқа аюдан жарақат алған деректің де кездескенін айтады. Ал мал дәрігерлері болса, биылғы облыстағы 14 малдың құтырма дертіне шалдыққанын, оның ішінде бір сиырдың да барын айтады. Ерлан Қуандықов, Ержан Сейдәзімов, Информбюро 31-ші арна, Оңтүстік Қазақстан облысы.